Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Алдағы демалыс күндері Қарағандыда қаһарлы аяздар күтілуде. Сынап бағанасы 40 градусқа дейін төмендеуі мүмкін дейді синоптиктер. Қанша уақыт аралығында үскірік аяздар тұрмақ және үсіп қалудың алдын алу шаралары жайлы біздің тілшілеріміз анықтады. Қараша айының екінші демалысы ауыл шаруашылық күні мерекесі. Сала мамандарын облыс әкімі құттықтап, марапаттады. Бюджет қаржысын ұқыпты пайдалану қажет. Қарағанды облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Осакаров ауданындағы көлік жолы учаскесінде пайдалануға берілген нысанның жұмыстарына сын айтты. Хабарымыздың басында тұрғындардың назарына қарашаның 19-нан 20-сына қараған түні облысымыз бойынша сынап бағанасы 40 градусқа дейін төмендейді. Сондықтан төтенше жағдай департаменті қызметкерлері қала тұрғындарына қалың киініп, боранды, аязды күндері жолға шықпаған абзал екендігін ескертеді. Дегенмен 19-шы қараша күні мектептегі сабақтар әлі тоқтатылмайды. Бірақ білім беру саласының мамандары ата-аналардың ауа райына сәйкес әрекет етуін сұрайды. Биылғы қыс ерте түсті. Синоптиктердің болжамы бойынша солтүстік антициклондардың аймағымызға ығысуынан ауа райы күрт өзгерді. Алдағы демалыс күндері облысымыздың солтүстік батысында сынап бағанасы 36 градусқа дейін төмендейді. Қаламызда ауа көрсеткіші күндіз 29, түнде 31 градусқа дейін түсуі мүмкін. Алдағы 4 күнде облыс бойынша ауа райы төмендейді деп күтілуде. Аймағымыздың кейбір жерлерінде сынап бағанасы түнде 40 градусқа дейін төмендейді. Күндіз 22-27 градусқа дейін күн суытатын болады. Облысымыздың солтүстігі мен батысында сынап бағанасы 40 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Алайда синоптиктер дауылдық ескертулерді жариялайды. Биыл қараша айы желтоқсанға қарағанда суығырақ болады деп болжануда. Қыстың ерте келуінен Қарағандыда көлік апаттарының саны әлдеқайда өсе түскен. Қараша айынан бастап облысымыз бойынша 49 апат тіркелді. Елге жуық адам зардап шеккен. Онымен қоса өңірде 6 үсік шалған жағдай тіркелген. Оның ішінде біреуі кішкентай бала. Бүгін ғана үсіп қалған бір пациентті алып келдік. Көбіне адамдардың денесінің ашық тұстары үсікке шалынады. Сондықтан біз үнемі қала тұрғындарына жылы киінуге кеңес береміз. Қатты аяздардың жақсы жақтары да бар дейді дәрігерлер. Аймағымызда тұмаумен ауыратындардың саны азайған. Шаһарымызда ауа райы тек қарашаның 23-нен бастап күн жылынады деп күтілуде. Бірақ үскірік аяздардың орнын желмен қар басатын көрінеді. Жалпы синоптиктердің болжамынша биылғы қыс қазақстандықтар үшін қаһарлы болмақ. Айнұр Бекжанқызы, Телеген Рашидов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға концерттік бағдарламасымен келген Ресей әншісі Егор Крид бүгін Мәскеуге ұшып кете алмады. Әншімен бірге тағы да ондаған жолаушылар мінген ұшақ таңғы 6-лар шамасында әуеге көтерілуі керек болатын. Алайда белгісіз себептерге байланысты әуе рейсі 3 сағатқа кешіктірілді. Бүгін қаламыздағы Сарыарқа әуежайында нағыз сапырылыс болды. Қарағанды Мәскеу рейсін кейінге шегергендіктен жолаушылар ұшақта 3 сағат тосып отыруға мәжбүр болған. Таңғы 5 сағат 40 минутта ұшатын әуе рейсі сағат 9-ға дейін тоқтатылған, ал сағат 9-дан кейін жолаушылардың барлығында ұшақтан техникалық ақаудың шығуына байланысты әуежайға қайтып баруларын сұраған. Тілшілердің сауалына әуежай әкімшілігі рейстің кешкі 17:30-ға жоспарланғанын айтты. Барлығы да қазір ұшуға дайындық жасауда. Сағат 4-те Мәскеуден келген рейс 17:30-да кері қайтады. Оған дейін жолаушылардың күтулеріне тура келеді. Әуежайда қалған жолаушылар ыстық аспен қамтамасыз етілді. Қарағандыда иіс тиіп ажал құшқан екі баланың анасы да қайтыс болды. Облыстық медицина орталығының дәрігерлері жансақтау бөліміне ес-түссіз күйде жеткізілген 33 жастағы әйелдің өміріне араша түсе алмады. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 3 күн бұрын Бұқаржау ауданының Жаңаөзен елді мекенінде пеш түтінінен уланған екі бала жан тапсырған болатын. Ал олардың аналары мен 14 жастағы әпкелері ауыр халде облыстық медицина орталығының жансақтау бөліміне түскен еді. Алдын ала мәлімет бойынша қайғылы оқиғаға от жағатын пештегі ақау себеп болған. Қазір іс аудандық прокуратура бөлімінде қайғылы жағдай деп тіркелді. Ыстан уланып қайтыс болған екі бірдей бала 1-ші және 7-ші сынып оқушылары болатын. Балаларынан кейін екі күн бойы жансақтау бөлімінде жатып, есін жимастан аналары да қайтыс болды. Енді бүкіл бір отбасынан жалғыз қалған 14 жастағы қыз баланың өмірі әлі де қыл үстінде.
Айта кету керек, еліміз бойынша 15 қыркүйек пен 8 қазан аралығында осындай 30 жағдай тіркеліп үлгерген. Жүргізілген тексерістердің барлығы да тұрғындардың қауіпсіздік ережесін сақтамағандықтан туындайтынын көрсетіп отыр. Өзге де жаңалықтар жөнінде, биылғы жылы ауыл шаруашылық өнім көлемі 196% құрады. Бұл көрсеткіш өткен жылға қарағанда 5% жоғары. Қараша айының екінші демалысы ауыл шаруашылық күні болып белгіленген. Іс-шара аясында облыс әкімі ауыл шаруашылығын дамытуға еңбегі сіңген ардагерлер мен азаматтарды марапаттады. Күзембай Әбдірахманұлы 69 жаста, 1972 жылдан Жезқазғанда құс фабрикасында 25 жыл еңбек етіп, фабриканың директоры болып та қызмет атқарған. Кейіннен Жезқазған қалалық ауыл шаруашылық бөлімін басқарады. Соңында осы мекемеден демалысқа шыққан. Зейнетке шықса да еңбектен қалмай қызмет атқарады. Ардагер бүгін ауыл шаруашылық министрлігінің еңбек сіңірген ардагері ретінде медальмен марапатталды. Ауыл шаруашылық бөлімін ашып, сол ауыл шаруашылық бөлімін басқаруға шақыру 2006 жылы. Өзінің 11-ші жылы пенсияға шықты. Пенсияға шыққан енді 5 жыл жұмыс істеп, осы биыл ғана осы нағыз зейнеткердің өзі демалып жатқан жағдайым бар. 2016 жылы аймағымызда 8000-нен астам гектарға егін егілген. Ал мал өнімдері ауыл шаруашылығының 58%-дан жоғары деңгейге жетті. 12,5 миллион теңгеге 34 жоба жүзеге асырылып, 604 жұмыс орны ашылды. Биылғы жылы өңірде 125 тонна ет, 410 мың тонна сүт, 530 миллион дана жұмыртқа өндірілген. Облыс әкімі экономикамыздың дамуына үлес қосқан азаматтарды марапаттады. Ауылдарды дамыту барысында бүкіл елімізді, тәуелсіз Қазақстанды дамытамыз. Міне, осынау жауапты міндетті абыроймен атқарып, аянбай еңбек етіп жүрген баршаңызды дәуірі бүгінгі айтулы мерекемен құттықтап, отбасыларыңызға амандық пен береке, еңбекте табыс және баянды бақыт тілеймін. Салтанат жиын барысында ауыл шаруашылығына еңбек сіңген азаматтар мен ардагерлерге облыс әкімі алғыс хаттар тапсырды. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан медальдармен марапатталды. Шара аясында өнерпаздар мереке иелеріне арнап өнер көрсетті. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Асылбек Дүйсебаев Асакаров ауданына жұмыс сапармен барып қайтты. Қарағанды облыс әкімінің бірінші орынбасары бірнеше нысандарды аралап шығып, жүргізілген жұмыстардың нәтижесін сынға алды. Жұмыс сапарының соңында Асылбек Дүйсебаев ауданының әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы бойынша жиын өткізді. Облыс әкімінің бірінші орынбасарының жұмыс сапары пайдаланылуға берілген жол көлік учаскесіндегі қайта қалпына келтірілген нысаннан басталды. Алайда ғимараттың жөндеу жұмыстары Асылбек Дүйсебаевтың көңілінен шыққан жоқ. Мәселен, пайдалануға берілген 14 бірлікті техника үшін жалпы аумағы 700 шаршы метрді құрайтын кең сарайдай жылы бокс салынған. Сондай-ақ 630 шаршы метрді құрайтын әкімшілік ғимарат, бақылау өткізу пункті және әртүрлі түрдегі қоймалар да бар. Ал бұл жобаның жалпы құны 514 миллион теңгені құрайды. Сондай-ақ Асылбек Дүйсебаев ресми сапары барысында бас сұққан мекеме Балдырған балалар бақшасы болды. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарымен танысқан облыс әкімінің бірінші орынбасары жауапты қызметкерлерге балабақшаның құрал жабдықтарын, жиһаздарын жаңартуға қажетті қосымша қаражат бөлу мүмкіндігін қарастыруға тапсырма берді. Ал жаңадан салынған сауда орны да назардан тыс қалмады. Себебі коммуналдық сауда үйінде аудандағы апта сайын өтетін жәрмеңкелерге ауыл шаруашылық өнімдерін сататын 15 сауда орны ұсынылатын болады және сонша сауда орындары кәсіпкерлерге жалға берілмек. Мы 2 часа созваниваемся, уже хотим запускать чуть ли не завтра, начинаем. Да. Мы же эти планируем. Ресми іссапар соңында Асылбек Дүйсебаев Асакаров ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы бойынша жауапты мамандармен кеңейтілген отырыс өткізді. Онда келер жылдың бюджеті мен ауданның келелі мәселелері талқыға салынды. Облыстық экономика және қаржы басқармасының жетекшісі Ольга Черниевская ауданның дамуы мен келер жылдың бюджеттік жобасына тоқтала кетті. Жылдық қорытынды бойынша кірістер оң шықты, ал шығыстар бойынша пайыздық көрсеткіш 99,9% құрады. 2017 жылға аудандағы барлық 23 ауылдық елді мекендер бойынша 39,8 миллион теңге бақылау шоттары ашылған. Олар көшенің жарықтандырылуына мерекелік шарларды безендіруге жұмсалмақ. Жиын соңында облыс әкімінің бірінші орынбасары жауапты сала мамандарына бірқатар нақты тапсырмалар берді. Меруерт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды экономикалық университетінде 150-ге тарта мекеме өкілдері жастарға қызмет ұсынды.
қызметтік өсу бағдарламасы аясында ұйымдастырылған еңбек жәрмеңкесінде студенттер экономика, туризм, құқық салалары бойынша жұмысқа орналасу мүмкіндігіне ие болды. Аталмыш іріктеу университет қабырғасында жыл сайын өткізіліп тұрады. Бүгінде жастарды жұмыспен қамту шаралары барынша жүргізіліп жатыр. Соның бірі еңбек жәрмеңкелері. Бұл іс-шара аясында жас мамандар қызметке тұру мүмкіндігіне ие болуда. Екі қолға бір күрек таппай жүргендердің бірі Жаннар Жиенқұлова. Болашақ түлек туризм саласы бойынша қызметке тұрғысы келетіндігін айтады. Сондықтан Қарағанды мемлекеттік университетінің соңғы курс студенті қолына түйіндемесін алып, жәрмеңкеге келуді жөн санапты. Аталмыш шара аясында өз мүмкіндігін жібермей, 4 жыл бойы алған білімін барынша көрсетуге тырысамын, дейді Жанар. Туризм саласында жұмыс істейтін жалпы гостиницада, мұражайларда немесе турфирмада жұмыс істеуге мүмкіндік бар. Сол мүмкіндіктерді пайдалануға тырысамын. Сол жақтан келе жатқан жұмыс берушілер осы жақта отыр, соларға жақындап енді өзімнің білімімді көрсетуге тырысамын. Студенттерге жоғары оқу орындарын тәмамдағаннан кейін көбіне жұмысқа орналасу оңай емес. Басты себеп іс тәжірибенің жоқтығы. Алғашқы практиканы жинауға септігін тигізетін аталмыш шаралар жас мамандардың таптырмас мүмкіндігі. Сондықтан мұндай жұмыстарды университет қабырғасында көптеп ұйымдастыруға тырысамыз, дейді білім ордасының басшысы. Биылғы жылдың түлектеріне келешекке жұмысқа орналасу керек. Қызмет жағынан жақсы қызмет табу керек. Олардың барлығын жыл бойы біздің университетте кафедралары қатты дайындайды. Міне бүгін көріп отырсыздар, мынау келешек түлектердің жұмыспен қамтамасыз ету үшін көп ұйымдардан келіп отыр, көп компаниялардан, фирмалардан келіп отыр. Шара барысында 60-қа жуық студенттер еңбек жәрмеңкесіне қатысты. Олар жұмыс берушілермен сұхбаттасып, түйіндемелерін тапсырды. Болашақ түлектерді қызметпен қамту мақсатында ұйымдастырылған жиынға 150-ге жуық мекеме өкілдері қатысты. Бүгінде аталмыш бағдарлама аясында Қарағанды мемлекеттік университетінің 86% түлектері экономика, құқық салалары бойынша жұмысқа орналасқан. Жылдан жылға аталмыш жәрмеңкеге қатысушылар саны артуда, дейді Қарағанды экономикалық университетінің басшысы. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбаев, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандықтар шетелдік мекемелердің қаржы көздерін пайдаланса, 10 күннің ішінде салық органдарына тіркелуі тиіс. Жұмсалатын қаржы есебінде көрсетуі қажет. Бүгінде салық және кеден кодекстері біріктірілуде. Оған қоса салық төлеуде электронды шот фактурасы мен төлемдер жайында өзгерістер енгізілуде. Осы және басқа да мәселелер орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте талқыланды. Бүгінде аймағымызда бірнеше кәсіпорын шетелдік мекемелерден қарыз алған. Шетелдік қаржыландыру көздерін бақылау мақсатында өңірде мемлекеттік кірістер департаменті тексеріп отырады, мониторинг жүргізеді. Бұл жағдай террористік шаралардың алдын алуға септігін тигізбек. Сондай-ақ мониторинг бойынша салық төлеушілердің құқығын шектемей ескертулер жасалады. Шетелден келетін қаржы көздерін бақылау әлемдік тәжірибеде бар үрдіс. Салық және бюджетке төленетін міндетті төлемдер туралы кодексінің 14-ші бабымен нақты өлшемдер белгіленген. Шетел көздерінен алынған ақшаны және өзге де мүлікті алғаны және жұмсаған туралы мәліметтерді салық органдарына ұсынуға міндетті. Мемлекеттік кірістер комитеті кәсіпкерлерді өткен жылы Қазақтелеком желісіне қосылған касса аппаратын қолдануға шешім шығарған. Кәсіпкерлер оны жаппай сатып алып, ескі құрылғыларды ауыстырды. Алайда биылғы жылы комитет басқа бағдарлама енгізілген касса аппараттарын алуға мәжбүрлеуде. Бұл мәселелер алдағы уақытта қарастырылмақ. Сондай-ақ кеден және салық заңына өзгерістер енгізілуде. Әр кәсіпкерлер шот фактураны электронды үлгіде де тапсыруға болады. Электрондық шот фактура бойынша қазір талқыланып жатыр. Ол енді келесі жылдары нақты белгіленіп, сіздерге жеткізілетін болады. Дегенмен де айта кетейін, электрондық шот фактура қазіргі күнде өзі салық төлеу үшін өзінің міндеттелінбейді. Салық төлеу үшін өзі еркімен, егер де ауысқысы келсе, электрондық шот фактураға оны ауысып, қазіргі күнде өзінің есептілігін электрондық шот фактураға тапсыруына болады. Сонымен қатар салық және қаржы көздерін пайдалануда дұрыс ақпарат берілмесе, тиісті жаза қолданылады. Физикалық тұлғалар 200 мың теңге, шағын кәсіпкерлер 200 айлық есеп көрсеткіш көлемінде, орта бизнес өкілдері 400, ал ірі кәсіпкерлер 700 айлық есеп көрсеткіш есебінде айыппұл төлеуі қажет. Ал салық органдарына тіркелмей кәсіппен айналысқандарға әкімшілік жаза қолданылады.
Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай облыстық ішкі істер департаментінде дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Алқалы отырысқа аймақтағы этномәдени бірлестіктердің жетекшілері мен тәуелсіздіктің құрдастары қатысты. Қарлыға Болатқызы тәуелсіздіктің төл құрдасы, 25 жастағы бой жеткен темірдей тәртіп ұстанған полиция бөлімінде анықтаушы болып қызмет атқарады. Жүрек қалауымен келген мамандықтың оқу бітіргеннен кейінгі алғашқы жұмыс қадамы тергеушіліктен басталған. Кейіннен анықтаушы қызметіне ауысқан. Қарлыға ер азаматтарға тән қызметтің ауыр жүгін арқалап жүрген нәзік жанның бірі. Бар ауамен тыныс алып, осы тәуелсіздігіме өте мақтанамын. Қазіргі таңда қазақ елі қазақ деген атын барлық халыққа дүрсінетіп, жария етіп жатыр. Халық біздің барлық елмен бір сатыда деңгейде тұруға мақсат тұтып тұр. Сондықтан сол мақсаттарға жетем деген ойдамын. Тек қана халық болғандықтан біз Қазақстан деген атымызды халық ретінде тірек болып соған жеткізем деген ойдамын. Дөңгелек үстел барысында ел тәуелсіздігінің 25 жыл ішінде жеткен жетістіктер мен бағындырған биік белестер талқыға салынды. Аймақтағы этномәдени бірлестіктердің жетекшілері мен құқық қорғау қызметкерлері бас қосқан жиында Қазақстан Халықтары Ассамблеясының құрылғанынан бастау алған тарихта қозғалды. Бүгінде бір елде бірнеше ұлттың өкілі тату-тәтті тұрып жатыр. 75 этномәдени бірлестіктер құрылған. Ілкімді шарада бас қосқандар құқық қорғау қызметкерлерінің жұмысына да тоқтала кетті. Стоять на страже законности. Біздің қоғамның тұрақтылығын қамтамасыз ету, заңды қорғау бұл өте маңызды. 25 жылдың ішінде сіздердің атқарған еңбектеріңіз ұшан теңіз. Алқалы отырысқа жиналғандар өз пікірлерін ортаға салып, түрлі сауалдарға жауап алды. Жиын соңында дөңгелек үстелге қатысушыларға арнайы дайындалған сыйлықтар табысталды. Меруерт Балкиева, Жақсылық Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығы. Қарағандылық Сарыарқа клубы кезекті ойынға барынша дайындық үстінде. 20 қараша күні біздің хоккейшілеріміз Торпедо командасымен кездесетін болады. Бұл жоғарғы хоккей лигасы аясында өнер көрсететін қос қазақстандық ұжымның өзара тартысы болмақ. Өскемендік Торпедо мен қарағандылық Сарыарқа өздерін соңғы ойындарында жеңіске жеткен болатын. Торпедолықтар 5-1 есебімен ресейлік Сарыф құрамасын айқын басымдылықпен ұтса, жерлестеріміз 3-0 есебімен Ария ДНХ командасының бір бас жоғары болды. Бүгінде 24 кездесуден кейін екі команданда еншісінде 46 ұпайдан бар. Сарыарқа негізгі ойындарындағы жеңістер көрсеткіші бойынша екінші орында тұр, ал торпедолықтар үшінші сатыға орналасқан. Турнирлік кестенің басында 49 ұпай жинаған Тверлық ТХК командасы тұр. Аталмыш чемпионат аясында командалар алғаш рет күш сынасып көрмек, ал өткен маусымда Сарыарқа мен Торпедо 8 мәрте кездескен. Қазақстандық дербиде 4 мәрте қарағандылықтардың жолы болды. Жалпы 2012 жылдан бері екі құрама арасында 16 кездесу өткізілді. Олардың басым бөлігі қарағандылықтардың пайдасына аяқталды. Еске салсақ, 20 қараша күні Өскеменнің Айдын алаңында қазақстандық дерби болады. Басталуы сағат 17:00-де. Қарағандылық жанкүйерлер керемет ойынды тікелей эфирден тамашалай алады. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында маңызды хабарландыру. Қытымыр аязға байланысты 19 мен 20 қараша күндері цирктік қойылым болмайтын болды. Цирк әкімшілігі билеттерді 26-сы мен 27-ші қараша күнгі қойылымға сатылып алынған құны бойынша айырбастауларын сұрайды. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.